Қазақстан АҚШ кең стратегиялық әріптестік комиссиясының кезекті отырысы өтті. Тараптар үкімет аралық деңгейде, кәсіпкерлер арасында және мәдени-гуманитарлық бағыттағы қарым-қатынастың тұрақты әрі жемісті болу жолдарын талқылады. Күн тәртібіне үш мәселе шығарылды. Алдымен саясат әрі қауіпсіздік, кейінгісі экономика мен инвестиция, соңғысы демократияны ілгерілету және адам құқықтары тақырыбына ерекше мән беріліп отыр. Біз Қазақстанның Орталық Азияда бейбітшілік бастамаларымен шыққан алғашқы мемлекет екенін көріп отырмыз. Мәселен, Ливанды айтсақ, бұл маңызды қадам. Осылай Қазақстан көшбасшы екенін білдірді. Сондай-ақ өзге елдермен серіктестік орнатуда да географиясы кеңіп жатыр. Ал АҚШ пен терроризмге қарсы шараларда белсенді байланыс орнатылған. Тағы экономикалық қатынас нығайып келеді.